Денсаулық сақтау министрлігі онкологиялық көмекті дамыту бағдарламасы аясында атқарылған жұмыстар бойынша өткен жылды қорытындылады. Министрлік өкілдерінің айтуынша, елімізде жыл сайын 33 мыңға жуық адам обыр дертіне шалдығады. Оның 10 мыңнан астамы ауруды дер кезінде анықтай алмай ажал құшады. Осыған орай отандық медицина аты жаман аурудың алдын ала анықтауға мүмкіндік беретін скринингтің 6 түрімен толықты. Сондай-ақ, тек былтырдың өзінде 500-ден астам отандық онколог шетел мамандарынан шеберлік сабақтарын алса, 150-ге жуығы Азия Еуропа елдерінің жетекші клиникаларында кәсіптік біліктілігін арттырып келген. Сонымен қатар, обыр дертін халықаралық стандарттарға сай емдеу үшін осы жылы елімізде 5 өңіраралық онкологиялық орталық құрылмақ. Осы жерде қазір барлық біздің ғылыми, барлық тәжірибелі мамандарымыз жерге шоғырландырып, осы 5 орталықта онкологияның барлық түрлерін емдейтін орталықтар ашылады. Осы жұмысты биыл қалыпты атқару үшін осы штабтың жұмысын арғарата жалғастырамыз. Ең бастысы, ай сайын осы жүздесіп отырып, осындай қызмет арқылы біз қандай жетістіктерге қол жеткізіп жатырмыз, қандай проблемалар соны оперативті түрде шешуіміз керек.